Қайырлы күн, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Көптен күткен Астана халықаралық қаржы орталығы ашылды. Ашылу салтанатына елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатысып, гонгты соғып, құттықтау сөзін айтты. Президент Астана халықаралық қаржы орталығын құру туралы бес институционалдық реформаны жүзеге асыру бойынша 100 нақты қадамын жария еткен сәтте мәлімдеген еді. Астана халықаралық қаржы орталығының судьясы болып Англия мен Уэльстен 9 маман тағайындалды. Орталықтың ашылу рәсімін 50-ден астам мемлекет пен халықаралық ұйымдардың өкілдері тамашалап отыр. Олардың арасында Абу-Даби әмірлігінің тақ мұрагері Шейх Мухаммед пен Заид Әл-Нахаян, Татарстан президенті Рустам Миниханов, Астана халықаралық қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Келімбетов те бар. Көптен күткен сәт туды, гонг соғылып, экспо аумағында Астана халықаралық қаржы орталығы ашылды. Осылайша халықаралық қаржы орталығы жұмысын бастады. Бұл орталық елімізге инвестиция тартумен айналыспақ. Қаржы орталығының жұмысына қатысушы шетелді компанияларға салық жеңілдігі, визалық валюталық жеңілдетілген режим енгізіліп отыр. Халықаралық қаржы орталығында 34 миллиард доллар активтері бар 14 брокер жұмыс істеп жатыр. Елбасы Қазақстанның барлық ірі мұнай-газ, тау-кен және басқа да компанияларын IPO-ға шығару жоспарланып жатқанын айтты. Участники МФЦА будут иметь доступ к капиталу не только Казахстана, но и всего региона в целом. Для привлечения международных участников в МФЦА созданы беспрецедентные условия, не имеющие аналогов в постсоветском пространстве. Его правовой статус закреплен конституционным законом, по официальным языком является английский. Участникам МФЦА предоставлены налоговые льготы до 50 лет, упрощенные валютные, визовые и трудовые режимы. 10 жыл бұрын мұндай қаржы орталығын Алматы қаласында ашу туралы ұсыныс жоспар болғанды, бірақ ортаға осынша уақыт салып, халықаралық деңгейдегі орталық елордадан орын тепті. Қаржы орталығына кез келген компания өз акцияларын орналастырса, инвесторлар үшін ақша салатын жақсы мүмкіндік болмақ. Бұған дейін біздің елге келген шетелдің инвесторлар міндетті түрде өз өкілдігін ашатын, немесе жергілікті банк арқылы саудаласатын. Бұл инвесторлар үшін біраз әуре болды. Енді қаржы орталығы ашылып, инвестордың жұмысы жеңілдемек. Сондай-ақ инвесторлар тек Қазақстанның мемлекеттік активтеріне ғана емес, елдердің бірлескен жобаларына да қаржы құялады. Мысалы, Қытайдың бір белдеу, бір жол стратегиясы сияқты жоба. Бұл 40 миллиард доллар байлығы бар компания. Инвестор Қазақстанның бір қатар инфрақұрылымдық және инвестициялық жобаларына 2 миллиард доллар қаржы құймақ. Настоящему моменту на бирже МФЦА насчитывается 14 локальных международных брокеров с общим объемом активов 34 миллиарда долларов, и эти цифры будут расти. Қаржы орталығының өз соты болады. Сингапурдың ірі қаржы орталығының судьясы жылына 1 миллион доллар алады екен. Ал Дубайда қаржы орталығының жүйесінде британдықтардың әдісі қолданылған, тіпті ондағы судьялар Ұлыбританиядан келген. Ал біздің елде Астана халықаралық қаржы орталығы судьясы болып Англия мен Уэльстен 9 маман тағайындалды. Судьялардың барлық жағдайы жақсы. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қалада самсап тұрған гараждар шаһарда абаттандыруға кедергі келтіріп тұр. Әр жерде бір орнатылған темір гараждар жол және жаяу жол құрылысына тосқауыл болып отыр. Олардан құтылудың жолы тек бұзуғана. Арна тілшісі тақырыптың жай шапсарын баяндайды. Шүкіров көшесіндегі мына темір гараждар кеңес одағы кезінен бері тұр. Кейбірінің орнатылғанына 30 жылдан астам уақыт өткен. Ал олардың қожайындары гараждың қаланы абаттандыруға кедергі келтіріп тұрғанын білмейтіндерін айтады. Білген күннің өзінде тұрғындар көлік қоятын орындарын жылжытуға құлықтан пай отыр. Мой гараж 18 метр. Менің гаражым 18 метр қашықтықта орналасқан, оны басқа жерге көшіру керек дейді, ал мен қайда көшірем? Маған орынды ешкім тауып бермейді, әкімдіктің өкілі гаражды көшіру үшін орын бермейміз деп отыр. Тұрғындар наразылығына қарамастан, қалалық жер қатынастары бөлімінің мамандары заң жүзінде әрекет етпек. Заң бәріне бірдей және оны орындау керек. Ал ретсіз орналасқан темір гараждар көшелерді кеңейтуге бөгет туғызуда.
Шүкіров көшесіндегі ондаған гараж құжатсыз, заңсыз орнатылған. Олар жолдың құрылысына жол салуға кедергі келтіруде. Қазір тұрғындарға түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Бұл үшін айыппұл салынуы мүмкін. Ол 75 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Әкімдік өкілдерінің мәлімдемесін мердігерлер де қолдайды. Құрылысты қолға алғандар жолдың да, жаяу жолдың да сапалы болатындығын айтып, уәде беруде. Мына жерде 630 метр жер асфальттелді. Ол жол 23-ші мектепке барады. 7 метр жолды асфальттейміз. Қатқыл қабат 2 қабатпен төселді. Бірақ жол салуға гараждар кедергі келтіріп отыр. Оларды алып тастау қажет. Себебі ол жерге жоба бойынша жаяу жол салынуы керек. Көкшетау көшесінде де осы мәселе. Мердігерлер әр жер телімінің маңызды екендігін айтады. Ал көшелерді абаттандыруға тұрғындардың өздері қолдау білдірсе, нұр үстіне нұр болмақ. Қуанар Мұсағалиева, Олег Писаренко, Рустам Жумашев, ТДК Қырайық Атернасы. Бүлдіршіндер 5 жастан бастап мектепке барады. Енді 5 жасқа толмай жатып, балалар бөбек жайлармен қоштасатын болады. Бұл білім министерлігінің қаулысымен енгізіліп отырған өзгеріс. Алайда ата-аналар балаларын ерте жастан мектепке беруге наразылық білдіруде. Себебі бұл жаста оқу бағдарламасын алып кету қиынға соғады деген пікірде. Бұл қарақалдағы сюжетте. Березка балабақшасы жанына жиылған ата-аналар балаларын 5 жастан бастап мектепке беруге келіспейтіндерін айтады. Қолдарына білім бөлімінен келіп жеткен хабарламаны ұстап, бұл жаста бүлдіршіндер мектеп бағдарламасын алып кетуге дайын емес дегенді алға тартып отыр. Выдали уведомление, что мы должны забрать свои. Хабарламада бізге балаларды балабақшадан алып кету керектігі және мектепке жіберу керектігі айтылыпты. Дұрыс түсіндіргенде жоқ, біз қол қою керек екенбіз. Алайда онымен келіспейміз, себебі 5 жасқа баламыз енді толып жатыр. Әлі ерте, оған құқығымыз бар. Баламыз 7 жасқа толғанша балабақшада тәрбиелей аламыз. Мой ребенок еще эмоционально не готов к первому классу. Менің балам бірінші сыныпқа баруға эмоционалды түрде де дайын емес. Қазір бағдарлама қиын. 5 жастағы бала бірінші сыныптың бағдарламасын игере алмайды. Екіншіден құқығымыз бұзылып отыр. Менің балам өз деңгейінде дамығанын қалаймын. Ата-аналардың кейбірі жаңа өзгеріс өздеріне қолайсыздық туғызғанын мәлімдеді. Я воспитывала ребенка одна. Мен баламды жалғыз тәрбиелеп отырған анамын. Оған менен басқа қарайтын ешкім жоқ. Егер бала бақшадан шығатын болса, маған жұмыстан шығуға тура келеді. Үйде жалғыз қалдыра алмаймын. Білім бөлімінің мамандары барлық өзгерістер заң жүзінде іске асқалы жатырғанын айтады. Оған сай 6 жастан бастап бала бірінші сыныпқа қабылдануы тиіс. 5 жастағы балаларды қазір кейбір ата-аналар ортаңғы топта қайтадан қалам дейді. Қаланың 50 балабақшаның ішінен 7 балабақша орыс топтар қазір ортаңғы топта қайтадан қалып мектеп алды даярлыққа балаларды апармаймыз деп жатыр. Енді ол екінші жыл бір топта бір бағдарламада балаларды тоқтатқан дұрыс емес. Бала енді өзінің жасына қарай, өзінің ерекшеліктеріне қарай, ары қарай білім алу керек. Және енді барлық ата-аналар қазіргі таңда естіп отыр, біліп отыр, келесі жылы барлық 6 жасқа толған балалар бірінші сыныпқа отыратын жөнінде. Тағы бір өзгеріс жаңа оқу жылында биылғы жыл соңына дейін 6 жасқа толатын барлық балалар бірінші сыныпқа қабылданады. Ал бұрын туған күндері қыркүйек айынан кейінгі балалар бұл тізімнен қалыс қалып келген болатын. Ата-аналарға жаңашылдықтарға қатысты түсіндіру жұмыстары жалғаспақ. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Рустам Жумашев, ТДК Қырғайқы, телеарнасы. Исламшылдық исламға қайшы емес. Оралға арнайы келген тренер, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының баспасөз бөлімінің хатшысы Ағабек Сыдықов осылай дейді. Діни ақпарат таратудың тәсілдері мен мақала жазудың әдістері тақырыбында өткен семинар барысында теріс діни ағымдар түсінігі мен діни ақпарат таратудың қандай ерекшеліктері, талаптары бар екендігі түсіндірілді. Оқыту семинарына қатысқан арна тілшісі тақырыпты толығырақ баяндайды. Облыстық дін істері басқармасының ұйымдастыруымен өткен оқыту семинарына өңір аудандарынан келген тілшілер, өңірдегі басқарма филиалының және Орал Ақтөбе епархиясының баспасөз хатшылары қатысты. Шараны тізгіндеген Ағабек Қонарбайұлы діни материалдар жариялаудың, әсіресе терроризм мен экстремизм туралы ақпарат таратудың қыр-сырын жеткізді. Сондай-ақ аяқталмаған тергеуге қатысты дәйектер жазу, ақпаратты тек ресми өкілдерден алу мен терроризм әрекетіне күдіктілерді сот шешімі шықпай жатып қылмыскер ретінде көрсетудегі шектеулер ақпарат берудегі ерекшелік болмақ. Көбілдей мақалалар көп, газетте. Бір бет толып тұр. Кірпіш барлық. Оны қараймыз да, тақырыбын қараймыз да, бөліп кете береміз. Егер қызықтырса, оқимыз. Сосын көлемі де, егер көп болса, бірден шаршайды адам. Аз болса, тез оқып шығады. Тақырып деген, тақырып қысқа болу керек.
Кезгелген ақпаратты таратушы адам өзінің қоғам алдындағы борышын түсінуі керек, дейді Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының баспасөз бөлімінің хатшысы Ағабек Қонарбайұлы. Себебі экстремистердің көксегені де қоғамдағы өткір материал соңынан еріп, айғайшу, байбалам, қорқыныш сезімін тудыру. Оқыту семинарына жыл сайын қатысып келем. Мұндай семинарлар 2004 жылдан бастап ұйымдастырылып келеді. Осы облыстық журналистер пулының 25 мүшесіне мен де кірем. Бұндай оқыту семинары біз сияқты журналистерге жалпы дін туралы жазудағы ақпараттарды таратудағы мәселелерді үйретеді, қалай жазу керек екен, және дәстүрлі емес діни ағымдарда жүрген адамдармен қарым-қатынас жасау, олармен сұхбат алу жөніндегі мәселелерді бізге үйретеді. Семинар тренингтен өткен тілшілер мен баспасөз хатшыларына арнайы сертификат табыс етілді. Қуанар Мұсағалиева, Манарбек Кушалиев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақыры, Екатеринасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы, студияда Сергей Уланов. Спасибо, Жидыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК 42, дневной выпуск новостей. Президент Назарбаев рассказал о беспрецедентных условиях для участников МФЦА. Участникам финансового центра предоставлены налоговые льготы, упрощенные визовые и валютные режимы. На МФЦА работает 14 брокеров с активами 34 миллиардов долларов. Глава государства отметил, что в Казахстане планируется вывод на IPO всех крупных нефтегазовых, горнорудных и других компаний нашей страны. Когда в 2013 году депутат Мажилиса Умерзаков предложил создать финансовый центр в столице, поскольку в Алматы он нисколько не продвинулся, эта идея не получила никакой реакции, кроме скепсиса. Теперь это реальность. Финансовый центр – это место, где любым компаниям удобно размещать свои акции, а у инвесторов есть хороший выбор для вложения денег. Ранее у иностранных инвесторов было два способа торговать у нас – либо открывать собственное юридическое лицо, либо торговать через местный банк. Первый вариант – это дорого, а из-за бюрократических процедур еще и долго. Второй инвесторы тоже используют без удовольствия. При работе с банками существует ряд ограничений. Возможно, теперь все изменится. Теперь финансовый центр займется решением сразу нескольких задач – развитием рынков капитала, управлением активами, исламского финансирования и управлением благосостоянием частных лиц. Власти надеются развивать фондовый рынок или выводить крупнейшие госкомпании на IPO благодаря системе английского права и благоприятному налоговому климату. Финансовые компании и инвесторы смогут войти в капитал национальных компаний. Помимо возможности купить доли в компаниях, инвесторы получают безвизовый режим и полное освобождение от корпоративного и индивидуального подоходных налогов. Участники МФЦА будут иметь доступ к капиталу не только Казахстана, но и всего региона в целом. Для привлечения международных участников в МФЦА созданы беспрецедентные условия, не имеющие аналогов в постсоветском пространстве. Его правовой статус закреплен конституционным законом, а официальным языком является английский. Участникам МФЦА предоставлены налоговые льготы до 50 лет, упрощенные валютные, визовые и трудовые режимы. Кроме того, в ближайшей перспективе инвесторы смогут вложиться не только в госактивы страны, но и в новые совместные проекты стран региона. К примеру, инициатива Китая «Один пояс, один путь». Это крупнейшая организация с капитализацией в 40 миллиардов долларов. Есть подтверждение инвестировать в страну около 2 миллиардов долларов в различные инфраструктурные и инвестиционные проекты. В настоящий момент на бирже МФЦА насчитывается 14 локальных международных брокеров с общим объемом активов 34 миллиардов долларов, и эти цифры будут расти. И главное, хороший судья в Сингапуре в одном из крупнейших финансовых центров получает около миллиона долларов в год. В Дубае пошли по другому пути. Для финансового центра создали отдельное законодательство, скопированное с британского. Даже судьи привозят из Великобритании. Казахстан перенимает опыт Дубая, поэтому инвесторов ждет реально независимый суд. Бауыржан Шайхмет, Ахмедияр Ильясов, телеканал ТДК 42 из Астаны. В школу с 5 лет. Родители малышей 5-леток получили уведомление о том, что их дети должны покинуть детские сады и отправиться в школу. Причем это решение принято на основе приказа Министерства образования. Родители не согласны с тем, что их дети должны сесть за парты в таком раннем возрасте. Наши корреспонденты выслушали обе стороны.
Родители пятилетних малышей собрались возле детского сада «Берез», который расположен в микрорайоне «Строитель». У женщин на руках уведомление, выданное в отделе образования Уральска. Документ предписывает малышам в 5 лет покинуть дошкольное учреждение. Выдали уведомление, что мы должны забрать своих детей из детского сада и отправить в первый класс. В общем, вышел какое-то постановление или закон, нам не объяснили толком. Вот выдали уведомление, что мы должны расписаться, что мы забираем своих детей и отправляем в школу. Но мы с этим не согласны, потому что нашим детям только 5 лет. Мы не хотим отдавать их в школу. И мы имеем полное право оставить детей своих в детском саду, в дошкольном учреждении до исполнения 7 лет. Мой ребенок еще эмоционально не готов к 1 классу. Поскольку сейчас сложная программа, и с пяти лет он ее не освоит. Во-вторых, наши права нарушаются. Я хочу, чтобы мой ребенок полноценно получил образование и достиг уровня своего развития, чтобы получать то образование, которое он должен получить. Некоторые родители говорят, что для того, чтобы выполнить предписание, им придется бросить работу. Я воспитываю ребенка одна, и мне на данный момент не с кем ее оставить. Я бы хотела оставить в садике, потому что она маленькая, она не соображает. Ее дома одну оставить очень сложно. А вы хотите найти работу что-то, да? Я работаю. Мне придется покинуть работу в связи с тем, что мой ребенок будет находиться дома. А люди старшего поколения уверены, что это делается не ради детей, а ради статистики. Таким образом увеличивают охват дошкольным образованием подростков. Из-за того, что недостаточно садиков, таким образом решается вопрос мест в садике. Будет, естественно, дети пойдут в садик, те, которым 3 года. То есть дети приходят в садик в 3 года, а в 5 лет их уже выгоняют. И можно считать, что почти все дети полностью обеспечены детскими садами. В отделе образования отметили, что они действуют строго в рамках закона. С будущего года дети должны идти в 1 класс с 6 лет. На сегодняшний день у нас в городе из 50 детских садов в 7 детских садах с русским языком обучения родители требуют остаться на повторное обучение в средней группе. Все ступени, до этих родителей еще раз хочется довести, что все ступени дошкольного воспитания, младшая группа, вторая младшая, средняя группа, все пройдено. Теперь повторно остаться и как второгодниками второй раз проходить одну и ту же программу нельзя. 5-летние дети, еще раз повторяю, должны сесть в предшкольную подготовку. Во всех школах города у нас существует предшкольная подготовка. Педагоги отмечают, что обновленная система образования учитывает биологический возраст ребенка. Изменилось содержание образования. Если, допустим, мы говорили о том, что о прежних учебниках, говорили о прежних программах, то сейчас все прекрасно знаем, что прошло обновление содержания образования. Оно изменяется не только в начальном звене, но оно изменяется и в предшкольной подготовке. На сегодняшний день, кстати, вот еще одна из помощи родителям. Дело в том, что в классах предшкольной подготовки в городе, в школах работают учителя начальных классов, которые сертифицированы, переквалифицированы именно на классы предшкольной подготовки. В садиках, в детских садах специалистов, которые прошли переподготовку именно по предшколе, отсутствуют. В отделе образования отметили, что с родителями продолжат вести разъяснительную работу и окажут помощь в трудных случаях. Роман Копняев, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК-42. Неопознанный металлический предмет упал в степи. Об этом сообщили в департаменте по чрезвычайным ситуациям. Инцидент случился в Кословском районе Западно-Казахстанской области. Местные жители сняли фото и видео предмета размером 3 на 3 метра. Он похож на обломок космического спутника. На месте падения разбросаны многочисленные мелкие обломки. Экстренные службы проинформировали, что в районе падения начался пожар. Сгорел около 100 гектаров степи. Данное возгорание было ликвидировано. Жертв пострадавших нету. В настоящее время создана комиссия по уточнению обстоятельств и нет ли никаких вредных воздействий на окружающей среде и жителям поселка. В Уральске на 4 перекрестках появятся новые дорожные развязки. Правые повороты разгрузят автомагистрали и позволят улучшить интенсивность движения. Однако у нового проекта появилась масса противников. Жители близлежащих домов считают, что при возведении объектов нарушаются строительные нормы. Наши корреспонденты узнали, как идет строительство.
Это в песне все складно, вот новый поворот и мотор ревет. Но на деле не все так просто. Работы на углу улицы Рамадатова и Гагарина были начаты еще осенью 2017 года. Были демонтированы действующие подземные переходы. Житель 67-го дома по улице Гагарина Виктор Новозенко беспокоится за внука, которому придется пользоваться новым переходом. Зачем 25 августа в прошлом году разломали переход под... Бегает в школу 32-ю, должен, значит, под машину лезть. Зачем? Если до конца мая в этом году здесь ни один кот не валялся. И работают так. В 9 часов, вот я иду на дачу у меня за этим, так, никого нет. В 5 часов с ягоды иду, уже никого нет. И 2-3 человека вот тут. Лазит, и все на этом. На этом участке обустроят 3 правых поворота. Оборудовать 4-й мешает магазин «Лидер». Подрядчиком выступает ТО «Берлик». Люди вспоминают, что в этом году в глубокую яму упал человек. Только после этого стройплощадку частично огородили. Ничего не огорожено. Естественно, переходы, я думал, что на 4 стороны, как были, так и есть они туда-сюда. Непонятно вообще, зачем их делали, тогда ломали и по новой вот так вот делали. Теперь вот эта дорога, видите, где будет проходить? Под балконами. Все санитарные, все архитектурные, строительные нормы нарушены. Будем в суд обращаться. Ну, так не пойдет. То есть по жителям ездить, по головам будут, сколько здесь будут сшибать, сколько здесь погибнут людей на этих дорогах, на правых поворотах. Они об этом не подумали. А вот как сейчас люди переходят дорогу в районе обустройства перекрестка. Я человек с давлением, зрение у меня плохое. Я думала, что я упаду. Очень плохо. Очень неудобно, но хотя бы где-то какой-то сделали дорожку, чтобы пожилые люди могли перейти. Очень тяжело. Водители пассажирского транспорта и автомобильных дорог заявили, что проект получал одобрение всех контролирующих инстанций. Что касается безопасности, все, что касается близости к домам, данные проекты все разработаны в соответствии со строительными нормами, а также прошли экспертизу. То есть они все соответствуют требованиям по безопасности и строительному. Огородить его как таковое невозможно. То есть, если его огораживать, то есть она будет, пространство у нас меньше, и техника не может работать. То есть там нужно большое пространство для работы техники. Новые дорожные развязки обещают ввести в эксплуатацию к осени этого года. Роман Копняев, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК-42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. С вами был Сергей Уланов. До встречи.